Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Қазына кезет каналына қош келдіңіздер. Ертегі тыңдамас бұрын каналға тіркеліп алыңыздар. Біз бүгін Минуар мен Бибатима ертегісінің екінші бөлімін тыңдайтын боламыз. Ендеше ертегімізді бастайық. Жігіт әйеліне сертін беріп, сол бетімен жүріп кетеді. Жүріп отырып, әйелі айтқан баққа келеді. Келсе, айтқандай неше түрлі қызық сонда екен. Жігіт те келіп қызыққа батып, ойын сауыққа кіріп кетеді. Барлығын 10 шақты күндей аралайды. Жігіт сонда да қызыққа тоймайды. Бір күні бақты тағы да аралап келе жатып, әйелінің айтқан тасына кезіге кетеді. Тастың сол жағына шығып қараса, әдемі көк мөлдір су тұр. Әлгіні көріп, жігіт қатты құмарланып ішкісі кеп кетеді. Жігіт ойланады. Апырмай, әйелім мына суды бәріне рұқсат етті де, бұл суды ішуге рұқсат етпеп еді. Мұнда қандайлық қасиет бар екен? Болмаса қандайлық қастық бар? Мұны ішуге маған қимаса төгіп кетейін, деп шыныны көтеріп қолына алады да, суды төгуге қимайды. Апырмай, бұл суды ішпеске әйеліме серт бердім. Ішпейін десем, мені қызықтырып барасың. Егер сені ішпей кетсем, бәрібір өмірі армандаймын, деп ойланып тұрып, тәуекел, не осы суды ішіп өлейін, әйтпесе басқа түскен бәлені көрейін, деп жігіт шыныдағы суды басына бірақ көтереді. Сол-ақ екен, өз әйелінен де сұлу бір қыз қасына тұра қалып, менің көрген түсім бұлай емес еді, бірақ көрген түсімнің сол жылына, сол күніне, сол сағатына сен кез болдың. Мен саған тием, Құдайдың бұйрығы осылай, деп қыз жігітке жабыса түседі. Жігіт сасып қалып, мен сені қалай алам, менің әйелім бар ғой, дейді. Қыз, мен мынадай сыр айтайын, сіз тыңдаңыз, дейді де қыз былай дейді. Мен бір байдың қызы едім. Сенің әйеліңді айтпасаң да білемін. Пәлен патшаның жалғыз қызы еді. Оның аты Минуар еді. Менің атым Бибатима. Екеуміз де сиқырлық оқуын оқып жүріп, жақсы дос болып өстік. Бір күні түнде ол да мен де ұйықтап жатып, түс көріп, екеуміз де бір жігітке ғашық болып шықтық. Таңертең тұрысымен ол маған көрген түсін айтып еді. Менің де көрген түсім сол бір түс болатын. Сонымен екеуміз де бір жігітке ғашық болдық. Бірақ оның түсі сол жігітке менен бұрын қосылатын түс еді. Ал менің көрген түсім нақ осы бүгін қосылатын түс еді. Сонымен екеуміз де бір жігітке ғашық болып, қашан кездесеміз деп жүрдік. Сөйтсем, досым сол жігітті менен қызғанып, сиқырдың оқуын оқып, мені осы жерге мөлдір су қылып кетіп еді. Енді сіз келдіңіз, Құдайдың осы көрсеткен бұйрығы бойынша мен сендікпін, дейді қыз. Жігіт те, бұйрық осылай болса қайтейін, деп екеуі бірге жүріп қайтып бұрынғы әйеліне келеді. Минуар Бибатиманы көріп, танып, алдынан қарсы шығып, кінәлі болған екенмін, кешір. Құдай екеумізді бір адамға қосқан екен. Жарайды, мен рұқсатымды бердім, дейді. Жігіт екі сұлуды алып, екеуінің ортасында ойнап күліп жата береді. Бірнеше ай, бірнеше күн өтеді. Бір күні патшаның екі уәзірі әлгі жігіттің есігінің алдынан өтіп бара жатып, екі сұлуды қолтықтап жүрген жігітті көріп, екеуі есінен тана қызығып, ертеңіне патшасына шауып келіп, апырай, тақсыр патша, анадағы жігіт тағы бір сұлу әйел алыпты. Екі қыздың сәулесі бетіне түсіп, жігіт сұлу болып кетіпті. Біз екі әйелді көріп қызығып есімізден тандық. Осы екі әйел сізге лайық. Жігіттің көзін жоғалтып, не қылсаңыз да
сіз алыңыз, деді екі уәзір. Патша мұны естіген соң қуанып кетіп, қазір жігітті шақырып кел, деп бұйырды. Уәзір де дереу жігітті барып шақырып келді. Сені патша шақырып жатыр, тез жүр, дейді. Жігіт естіген соң патшаға келіп сәлем береді. Патша сәлемін алып жігітке: мынадай бір жұмыс тапсырам, соны орындап келесің. Егер де орындап келмесең, басыңды алам, дейді. Сонда жігіт: тақсыр, қандайлық тапсырма бересіз, дейді. Патша: менің әке-шешем өлген еді. Мен оның жалғыз баласы едім. Менің сол әке-шешем иманды ма, жоқ имансыз ба? Соны сен біліп келесің. Егер білмесең, басыңды аламын, дейді жігітке. Бірақ неше күн рұқсат сұрайсың, дейді жігіт сасып. Жарайды, үйіме барып бірнеше күн керек, әйелмен ақылдасып келіп айтайын, дейді. Сонымен жігіттің мойнына су құйылып, үйіне келіп, екі әйелі не болды деп сұрайды. Жігіт: не болсын, мен өлетін болдым. Патша өлген әке-шешесінің иманды ма, тозақта ма екен, соны біліп кел. Егер білмесең, басыңды аламын, дейді. Мен өлген кісіні қайдан біліп келемін? Біраз күн тірі болудан басқа еш амал жоқ, дейді жігіт әйелдеріне. Екі әйелі: ендеше сен патшаға қайта барып, 40 күн уақыт бер. Оған шейін әйелдерім ішіп жейтін 40 қой, 40 қап ұн бер. Деп, мен келгенше 2 мая шөпті шаптырып, арасын жақын етіп, 2 жерге үйгізіп, кептіріп қой, деп айт, дейді. Жігіт қуанып жүгіріп басып патшаға қайтып келеді. Дат, дейді патша. Датың болса айт, дейді. Жігіт: тақсыр патша, мен бұйрығыңызды орындаймын. Бірақ маған 40 күн уақыт беріңіз. Мен келгенше әйелдерім қорек ететін 40 қой, 40 қап ұн беріңіз. Онан кейін сол 40 күнге дейін арасын жақын етіп, 2 мая шөп шаптырып, кептіріп, үйгізіп қойыңыз. Менің сізден сұрайтын тілегім осы, дейді жігіт. Патша да лепіріп, жігіт өледі деп қуанып, жігіттің айтқанының бәрін орындай береді. 40 күн уақыт береді. Жігіт ырғап-жырғап қой мен ұнды үйіне алып келеді. 40 күн уақыты біткенше 2 сұлумен ойнап күліп жата береді. Сонымен 40 күн уақыты бітеді. Жігіт 2 әйелмен: ертең патшаға баратын күн, оған не айтамыз, дейді. 2 әйелі: бар да патшаға, осы қаладағы халқыңызды жинап, үйлі тұрған бір маяны айналып қоршатып отырғызыңыз. Сонан кейін мен келіп маяның үстіне шығамын. Сонда халқыңыздың көзінше шөпке сіріңке тұтатып, мені өртеңіз. Мен мүмкін қысылған соң, алыңдар деп айқайлап жылармын. Мені сонда алмаңдар. Сонымен мен шөппен бірге өртеніп кетіп, о дүниеге барам. Сіз мен келгенше халқыңызды таратпай, осы жерде бағып отырыңыз. Мен осы өртенген маяның күлінің ішінен шығармын, деп айт, дейді әйелі. Сен маяға шығып шөп жина бастағанда, біз сені ұрлап аламыз. Және күл әбден сөнгенде ешкімге білдірмей, сені күлдің астынан апарып тығып қоямыз. Сонда сен сол күлден шығып келіп, халыққа көрген білгеніңді айтасың, дейді. Жігіт ести сала жүгіріп барып патшаға келеді. Дат, дейді патша. Айт, дейді. Жігіт әйелінің айтқандарын бәрін айтып еді. Патша дереу әзірлеуге бұйрық беріп, халқының бәрін қалдырмай, бар маяның айналасына отырғызып, жігіттің келуін күтеді. Құрметті оқырмандар, біздің бүгінгі ертегіміздің 2 бөлімі осымен тәмамдалды. Сіздерге ертегі ұнаса, пікір қалдырыңыздар. Ертегінің келесі бөлімін жіберіп алмас үшін қоңырауды басып қойыңыздар. Сау сәлеметте болыңыздар.